баяндаманың темасы инновационные пути рациональное использование воды. Саламатсыздар ма, құрметті конференцияға қатысушы жастар, университеттің профессор оқытушы құрамы және президиум. Баяндаманың бастамас бұрын сіздерді университет ұжымын кеше ғана өткен осы ауыл шаруашылығы саласындағы киелі шаңырақ саналатын аграрлық университеттің 85 жылдық мерейтойымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мен өзімнің баяндамамда бүгін Қазақстанның су ресурстарын пайдаланудағы қазіргі жағдайы, ондағы проблемалар, олардың шешілу жолдары туралы баяндама жасағым келіп отыр. Олай болса, рұқсат болса бастайын. Су тіршілік көзі. Сусыз адам 3 тәуліктен артық өмір сүре алмайды, бірақ судың қаншалықты маңызды екенін біле тұрып, су нысандарын өте қатаң, ұқыпсыз пайдаланамыз. Зиянды қалдықтарды тастау арқылы судың табиғи режимін қайтарылмастай етіп бұзудамыз. Қазіргі таңда су нысандарының ластануы өзекті проблема болып отыр. Адамзат та, табиғат та сусыз өмір сүре алмайтындығы ақиқат. Бірақ әлем халқының саны көбейіп, экология мәселесі туындаған сайын таза су тапшылығы да байқала бастады. Табиғи ресурстарды пайдалану көлемінің үнемі артуы табиғи ортаның өндіріс қалдықтары мен ластану проблемасын шиеленістіре түсті. Мысалы, өнеркәсіптік тұрмыстық ағындар арқылы ластанған судың көлемі қазірдің өзінде өзен суының 16% құрайды. Жер бетіндегі әртүрлі мақсаттарға пайдаланылатын тұщы судың қоры қаншама мол болғанымен, жалпы есеппен алғанда ішуге жарамды табиғи су аз. Біріккен ұлттар ұйымының болжамдары бойынша жер бетіндегі тұщы судың жетіспеушілігі атмосфераның глобалды жылуынан да көп проблема туғызуы мүмкін. Бүгінгі күннің өзінде 1 миллиардтан астам адам тұщы суды емін-еркін пайдалануға қолы жетпей жүрсе, 2030 жылға қарай жер бетінің 3 миллиардқа жуық тұрғыны ауыз су тапшылығынан қатты қиналатын болады. Жер бетінде 1,4 миллиард текше километр су бар, оның 97% тұзды теңіз және мұхит суларын құрайды. Тұщы су небәрі 3%-ға жуық, оның өзінде 97% мұздықтарда шоғырланған. Құрлықтағы су қоры небәрі 0,1%-ді құрайды. 20-шы ғасырдың өзінде тұщы суды пайдалану 3 есеге, ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпте 2 есеге артқан. Мұндай серпінді өзгеріс бірінші кезекте жер шарындағы демографиялық өсіммен түсіндіріледі. Бүгінгі күні жер шарында адам саны 7 миллиард адамды құраса, бұл көрсеткіш жыл сайын 80 миллион адамға артып отыр. Яғни жыл сайын суды пайдалануда 64 миллион текше метр қосымша суды талап етеді. Сонымен қатар болжам бойынша 2050 жылға қарай халық санының 3 миллиардқа артуы су тапшылығын қазірдің өзінде сезініп отырған дамушы елдерде күрт нашарлайтын көрсетеді. Қарапайым ғана салыстырудан дамыған және артта қалған мемлекеттердегі су пайдаланудағы әділетсіздікті көруге болады. Еуропа елдері үшін орташа күндік су пайдалану 200-300 литрді құраса, ақшыта бұл көрсеткіш 575 литрді құрайды. Ал Мозамбик, Израиль, Түркменстан, Молдова, Пакистан, Алжир, Венгрия сияқты мемлекеттерде және Орталық Африканың бірқатар елдерінде бұл көрсеткіш небәрі 10 литр. Әлемнің 39 елі су пайдалануда 50%-ден артық мөлшерде суды шетелдерден алады. 43 ел су пайдалану бойынша минималды көрсеткіштен төмен деңгейде, яғни 1 миллиард адамға жуық. Жақын болашақта Қытай, Үндістан және Африканың бірқатар елдерінде суға сұраныс артпақ. Қазірдің өзінде солтүстік Қытайда су тапшылығында 538 миллион адам өмір сүріп жатыр. Ертіс пен Іле өзендерінің бастауын Қытайдан алатын ескерсек, бұл проблема бізді де айналып өтпесі анық. Алдағы 10 жылдықта жағдай күрт нашарлауы мүмкін. Өйткені жер шарында жыл сайынғы тұщы су қоры 2%-ға азаюда десек, ал халық саны керісінше артуда. Әлем бойынша тұщы су тапшылығы тәулігіне 20 миллион текше метрді құрайды. Алғашқы дағдарысты Азия мен Африка аймағы елдері басынан өткізеді деп болжам жасалуда. Халық санының артуы сумен бірге энергия деген сұранысты арттырмай қоймайтын анық. 2030 жылға қарай энергия тұтыну 55%-ға, тек Қытай мен Үндістанның өзінде 45%-ға өседі. Бұл интенсивті гидроэнергетиканың дамуына әкеледі. Соңғы зерттеу мәліметтеріне сенсек, гидроэнергетика қуатының артуы жылына 1,7%-ді құрап, 25 жылда 60%-ға жетеді. Гидроэнергетика өзен суларымен тікелей байланысты десек, мұндай тенденция трансшекаралық өзендер проблемасын шешілмейтін түйінге апаруы мүмкін. Алдағы уақытта халық санының өсуіне байланысты су ресурстарын пайдалану Орта Азия елдері үшін шиеленісе түсу ықтималдығы басым. Мамандардың есебі бойынша Орталық Азия аумағында халық санының артуы су ресурстарын пайдалануды 40%-ға арттырады.
Мұндай көрсеткіш аймақтағы мемлекеттер арасында шиеленістің катализаторына айналу қаупі бар. Бүгін Қазақстан су ресурстарының тапшылығын бастан кешіре бастады және 2040 жылға қарай су қажеттілігінің 50% көлемінде күрделі су тапшылығына тап болады. Қазақстанның 8 бассейнінің 2-інде Арал, Сырдария және Нұра, Сарысу бассейндерінде су тапшылығы бар, ал 2030 жылға қарай су тапшылығы 6 бассейнде басым болады. Су тапшылығы халықтың өмір сүру деңгейіне және экологиялық жүйеге едәуір әсер етеді. Бірақ ең маңыздысы, экономикалық өсуге де елеулі қаупі бар. Қазақстанның су ресурстары жанды, бірегей және осал жүйе. Басқа елдерге қарағанда ол сыртқы қауіптерге көп ұшырайды. Қытайдан, Ресейден, Өзбекстаннан және Қырғызстаннан басталатын трансшекаралық өзендерге тәуелділік ол ағып келетін жерүсті суларының 44% құрайды. Және көршілес елдердің экономикалық және әлеуметтік дамуының жеделдеуі салдарынан жылдам азаяды. Болжамдарға сәйкес, трансшекаралық өзендердің ағыны 2030 жылға қарай 40% азаюы мүмкін. Қазақстан сумен қамтамасыздандыруда ТМД елдер арасында соңғы орында алады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтеріне сүйенетін болсақ, су ресурстарын тиімсіз басқару және пайдаланудағы проблемаларды реттемеу салдарынан жыл сайын ұлттық экономикаға 1,7 миллиард доллар шығын алып келеді. Қазіргі уақытта Қазақстанның 67% халқы нормаға сәйкес таза ауыз сумен қамту жүйесін пайдалана алады. Бұл көрсеткіш Ресейде 89% құраса, Ұлыбритания, Германия, Франция және Сингапур сияқты дамыған елдерде 100%-ға жуық. Еліміздің масштабында тұтынушыға келгенге дейін су ысырабы барлық көлемінен 40%-ға жуығын құрайды. Ол халықаралық көрсеткіштермен салыстырғанда едәуір жоғары. Мысалы, ақшта бұл 11%, Ресейде 21%, Ұлыбританияда 23%. Қазақстанда пайдаланылған суды екінші рет тазалау және кәріздің қолжетімділігі төмендігіне байланысты бар жоғы 29% су қайта тазалаудан өтеді. Бұл көрсеткіш Ұлыбританияда 94%, Израиль мен Сингапурда 100%-ға жуық. Су ресурстарының тиімсіз пайдалануы басты негізі ауыл шаруашылығында ескі архаизмдік технологиялардың қолданылуы. Өнім алуда су шығыны әлемдік көрсеткіштермен салыстырғанда 3 есе, көп жағдайда 10 есеге дейін артық қолданылып жатады. Мамандардың есебі бойынша жаңа заманауи агротехнологияларды қолдану және суды үнемдеп пайдалану аймақтағы трансшекаралық өзендердегі шығынды 2 есеге дейін азайту керек. Бүгінгі күннің өзінде еліміздің территориясының 75% экологиялық тұрақсыздық тәуекеліне ұшырап отыр. Қазақстанда су тапшылығы 20%-ды құрап, су шығыны 57,9 текше километр болса, республиканың экономикасына қолдануға болатын су қоры орташа сулықта жылына 43 текше километрден аспайды. Алапат, ыстық, құрғақшылық, тіршіліксіз шөл даланың аумағы солтүстікке қарай 300-400 шақырымға жылжыған. Су ресурстарының жетіспеушілігі мал жайылымдарының деградацияға ұшырауына әкеліп соғады және ауыл шаруашылығына ауыр соққы болып табылады. Сонымен 21-ші ғасырда басты стратегиялық ресурс мұнай емес тұщы су болады десек, Қазақстан Республикасы су ресурстарын басқаруда негізгі проблемалар келесідей болмақ. Олар ұйымдық ортаның жетілмегендігі және секторлық бытыраңқылық. Қазіргі бар заңнаманы іске асыру тетіктерінің тиімсіздігі, экожүйелік шектеулерге мән бермеу, судың зиянды әсерінің алдын алу және оларды жою жүйесінің жетілмегендігі, азаматтық қоғамның және үкіметтік емес ұйымдардың әлсіздігі, трансшекаралық суларды басқару және халықаралық ынтымақтастық проблемалары. Бүгінгі күні республикамызды сумен қамтамасыз етумен бірге Арал, Балқаш, Каспий сияқты ірі су айдындарының құрып кетуден сақтап қалу проблемалары тұр. Судың тиімсіз пайдалану барлық өзендер бассейнінде су қорларының жетіспеушілігіне және ластануына, қоршаған табиғи ортаның азып тозуына, көл және өзен экосистемаларының кеуіп кетуі, жергілікті тұрғындар арасында патологиялық аурулардың көбеюіне алып келуде. Агротехниканың әлсіз енгізілуі, ирригация және су жіберуші жүйелердің қанағаттанарлықсыз техникалық күйі, су сақтайтын технологиялардың жабдықтарының тозуы, жоқтығы, судың сапасының нашарлауына, суармалы аймақтардың тұздалуына, шөлдену процестерінің шапшаң дамуына әкеліп соғуда. Осы мәселелерді шешу үшін ескі жабдықтарды модернизациялау, жоғары дәрежелі техникалық ағынды су тазартқыштарына көшу, сонымен қатар ағынды суларды тазалайтын жаңа бекеттер салу жұмыстарын қолға алған жөн. Өнеркәсіпте су үнемдеу технологияларын енгізіп, тұтынатын су мөлшерін азайту, сарқынды суларды қайталап пайдалану және сумен қайталама жабдықтау, тұтынатын су мөлшерін төмендету, өнеркәсіптік кәсіпорындар үшін суды жинау және тазарту стандарттарын арттыру. Ауыл шаруашылығында суарудың заманауи әдістері мен басқа да су үнемдеуші заманауи технологияларды енгізу, құны неғұрлым жоғары дақылдарға және суды аз қажетсінетін дақылдарға көшу.
Коммуналдық шаруашылықта үйлер мен коммуналдық желілердегі судың ағып кетуін жою, тарату тораптарының судың қысымын бақылау жұмыстарын жетілдіру, сумен жабдықтау саласындағы жаңа су көздерін іздестіру және жабдықтауын жаңғырту бойынша жұмыстар жүргізу, суды нормативтен тыс пайдалануды болдыртпау. Қорытындылай келе, су нысандарының адам өміріндегі ең маңызды рөл атқаратынын түсініп, су тапшылығын жоюдың бірден бір жолы су сақтайтын және үнемдейтін шараларды енгізу, суды көп шығындайтын шаруашылық салаларын қысқарту. Сол үшін негізінен экономикада, бастысы ауыл шаруашылығында принципті өзгеріс енгізу және мемлекетаралық кооперацияны күшейту керек деп есептеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Мен болдым.